Мына компта көп отырып қойдым ау деймін, иә. Ана ютуб қосқан өткен еба сағат не бір болыпты ғой, мен 3 сағат ойнаппын ғой компта. Не ма, мына жақта да сағат тұр екен, телефонды ашып қарап отырған. Айтпақшы ше, ей, че там, не болды, жедел айтаршы жерде. Е, жай жүруге қоймай, не болды соншама? Малсың ғой, құршы, кетші, құры. Айтшы, қос демекші, обзор істеп тастайын ба соған? Давай обзор істеп тастайын, тез барып. Ана жақта еді. Еба, 100 подписчик, айтпашы, мен каналымды көріңізші. Е, 100 подписчикке аз-ақ қапты ғой. Жеткізіп тастау керек еді. Мен мына қалаға да обзор жасаймын бір күні. Бір сабақ та келе жатыр. Бір рет бассейнге бармадық қой осы жазда. Бір жақында барып аламыз ау бәрібір. Бәрі ғой, бір сабақ бастайын деді. Күнше ойбай, креатив бар екен ғой менде, иә. Мына жақта міне кеттім, видеоны бастап жібердім. Еба, менде F5 жоқ екен ғой. Видеоға кеттім, F5 те қосып жібердім. Қай жерде ұстасам болады? F5 қосып жібердім. Хоп. Хейо, бәріңе сәлем, достар, сендермен бірге мен, Қойшы. Бүгін мен мына өзіміздің ютуб хаусқа обзор жасайтын боламын. Төбемен білмеңдер, короче. Короче, ал сендер арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңдар. Ал біз видеомызға кеттік. Мына қаланың арасына салдық ана ауылда. Кішкентай қоқат. Просто алдында кеп кішкентай да көрінеді, еще айтып едім ғой мен. Аты не еді? Саламыз деп бір күні. Салдық міне. Достар, осы үйде 15 лайк жиналса, мен осы қаланы түгел емес енді. Кішкене көрсетіп шығармын, бірінші бөлім, екінші бөлім деп. Короче, біз видеомызға кеттік деп кетіп қаппыз ғой уже. Нақты сырты мынандай міне. Қатып жатыр енді. Мод көп енді. Мына жақта кіретін жеріне крыша анау. Мына жер қисық болып қалды. Деп қатып жатыр, достар, кешіріңдер. Мына жақта кіресің. Освещение жетіспейді, қанша қоссам да, бірақ әдемі болып тұр негізі. Міне кіретін жер мынау. Негізі әдемі болып тұр. Мына жақта бізде біздің кухня. Мұқаш екеуміздің ютуб хаусымыз бұл. Сіздер кіре алмайсыздар, бұл өйткені не мир менде әлі Microsoft ашқан жоқ. Microsoft ашсаңдар, мирді ойнауға болатын шығар. Сөйтіп көреміз, короче. Үшінші этажға көтереміз енді. Мына жақта бургер фри, фрукты. Мына жақта пицца ғой. Жоқ қойық. Ей, сынды ғой бір нәрсе. Мына жақта плита сынып қапты ғой. Мына жерде сосын диван дәу, просто ұйықтап қалуға болады кухняда. Сосын мына жақта дәу ковер, мына жақта кесе тұратын, мынау кухня, короче, мынау бокалдар ма, бір нәрселер, тостер, мынау қол жуатын жер, мынау мынау шкаф, мынау пеш, оның мод жоқ, микроволновка, одан кейін мынау пышақты ұстап қоятын, мынау холодильнигіміз. Міне. Бізде сосын мына жақта ойын, короче, спорт бөлмесі. Мына жақта, короче, футбол ойнайсың. Мына жерде де футбол ойнайсың. Мына жақта бильярд, бильярд ойнайсың. Ойнап білмеймін мен. Просто әкеліп қойғанмын ғой. Мына жақта біз жүгіретіндер, мынау, короче, не болады ғой, мынаны ұстап тұрасың да, короче. Сондай, короче. Мына жақта бізде ютубтың дәу коверлары. Мына жақта терезе әдемі бәрі. Мына жақта освещение. Мына жақта туалет. Отырып аласың. Мына жақта сыпыртқы, мына жақта тісіңді жуасың, айнаға қарайсың, мен красавчикпін деп қоясың. Одан кейін мына жерде не еді, короче, қол жуатын, одан кейін мына жерде аты не еді, мына сүлгі, короче. Мына жақта отырмай жатыр, короче, достар. Қуады енді мол кішкене. Мына жерде су ағызатын туалет. Бітті туалет. Екінші этажға көшейік. Бәрі көрсетіп шықтым деп ойлаймын мына жерде. Одан кейін бізде кім бөлмесінен біз жазуымен жазып қоямыз, сосын қуат кетеді. Мұқаштың бөлмесі. Мұқаш оранжевый цветін атады. Хатта төсегі оның. Ештеңе короче, мән бермей тұрған. Мынаны қараңдар, әлі көрінбеген бәрі. Мына жерде несі ана? Суырмасы, короче. Мына жерде аты не еді мынаның? Сағаты, будильнигі анау. Рубашка бар, мына юбка деп қалмаңдар. Мына жерде, короче. Аты не еді мынаның? Еу, бәрін ұмытып жатырмын ғой. Шкаф, одан кейін мына жерде отырасың, мына ковер қызыл, қызыл ақ, мынау оранжевый ақ. Мына жерде не істейсің ана? Телевизор қарап отырасың. Мына жерде шахмат бар, короче, қой ойнай бересің любой жерге. Мына жерде Мұқаштың игрушка, мына жерде календарь. Мұқаштың бөлмесі бұл, достар. Или чё? Мына жерде не бар ана? Хромакейі бар Мұқаштың. Мұқаш жақында істейді енді ютубта. Мына жерде короче, не сан, мына жерде терезе бар, достар, бірақ мына жерде терезе жоқ. Мына жерде бар деп қалмаңдар. Короче, мынау дауыс өзгертетін ба, сол мынау клавиатура бәрі жанып тұр, жаңбыр жауып кетті. Бізде креатив бар. Давайте креатив бар ғой. Мына жақта сол не бар ана? Аты не еді мынаның? Системный блогы бар, микрофон бәрі бар. Әдемі монитор. Бітті Мұқаштың бөлмесі. Мұқаштың бөлмесіне мен 10-нан 9 беремін. Өздерің баға беріп кетіңдер. Мына жақта вот мына жер қараңғы. Мына жерде менің бөлмем. Сіздер видео аяқтап салыңдар, кешіріңдер, өзім бөлмем көрсете алмай қалдым деп қойсың ғой, короче. Мына жерде. Міне кірген жерде дәу ютубтың значогымен не ковер, одан кейін не диван, мынау телевизор. Мына жерде менің не мына кресло, мына дәл Мұқаштікіндей заттар. Өздерің білесіңдер ғой енді. Мына жақта хромакей. Мына жерде былай отырып ойнай берсін, мына жерде дауыс өзгертетін. Видео тұра берсін осы жерде. Мына жерде енді менде не ана? Кровать. Ештеңе жоқ. Мына жерде менің сағатым, мына жерде менің тумбочкам ба, сондай короче, мына жақта менің мына жерде аты не еді? Шкафтар мынау. Ей, мына жақта есік қоюды ұмытып кеттім ғой. Мына жерде туалет бар. Менің бір бөлмемде 3 бөлмем бар ғой, так. Мына жерде деп отырып аласың. Одан кейін мына жерде ештеңе өздерің түсінесіңдер ғой. Мына жақта не ана ванна. Неге екенін білмеймін, отырмайды осы ваннаға. Еще не ана мод қуат су құяды, су құя алмайды. Короче, бұрын қуат шығар. Мына жақта айна. Уп деп бөлім түрін көру керексің. Одан кейін мына жерде не ат не еді мынаның аты не еді? Қол жуатын, одан кейін мынау пол жуатын деп қойсаң. Мынау, короче, мына ана тіс жуатын. По идее, бот менің бөлмемде. Менің бөлмеме қаншадан қанша бересіңдер, менің туалетіме қаншадан қанша бересіңдер деп қоясың ғой, короче. Міне бәрі бар, не жетіспейді. Сосын, достар, мына ебать. Мына екінші этаж не қосайын, айтып жіберіңдер. Ебать, бірден түн батып кеттім уже. Короче, достар, осымен видео аяқталды. Видеоны ұнаған болса лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып отырайық, топ-топ деп. Одан кейін 100 подписчик аз-ақ жеткізіп тастайық. 100 подписчикке жеткізсек или 15 лайкқа жетсек, сол күні мен осы қалаға обзор жасайтын боламын. Ал сау болыңыздар.